bir adam toyga bargan ekin dayındalıp sodan başka bir adam aytatı sözünü aytıp koyganda kasındagı jubayına aytkan ekin ko. Hey, menin aytatın bärini aytıp koyчу үйгө айтып. Сол сыякта өтө жакшы аталыптар туура дайындалып келгенин бәрі айтып калды. Экинчиден айтылып отурган сөздүн бәрі шын, рас. Бунда ауытуу жок. Себеби мен өзүм технар болгонум мен осы тарихпен көңүл бөлүп, соган антам мен исследовать этип көп вакыттар эмес 5 жылдын ичинде көптөгөн дәрежеде инспекторго жеттим. Биринчиден буган казыргы өзүбүздүн мына информационный сеттин көмөгү. Өтө жакшы көмөк көрсөттү. Экинчиден бүгүнкү мына отурган жаштар сендердин көз караштарың менен одан кийин совет өкмөтүндөгү коммунисттердин карасын экөөнү салгастырып отурушту. Биринчиден базы данны жасадык, одан кийин термология жасадык. Термологиянын ичиндеги сөздөрдү биз көбүнесе алып отурдук аңыздар менен жырлар. Мына аңыз негизинде адамдын атын, онун жерин, онун жаңагы согуш болгон жерин барлыгын жакшы көрсөтүп айтат. Таза тарыхка жакын аңыз. Экинчи поэма. Осы эскиликтеги жазылган поэмалар менен аңыздарды издестире отуруп, сонун кийин жаңагы сөздөрдү караштырдык. Сиздердин казыргы мына балдар тыңдаңыздар, анан уяктап отургандар көңүл бөлүңдөр. Кийин мунун баары керек. Олай деп айтатын себебим мен өзүм технар. Мамандыгым связисиз. Ал касыма эрип бирге 5 жыл бирге жүргөн, ал менин инем Эрнур Жасынбаев осы мурунгу селхоз инженери болуп турганда 80-ж жылдары бүтүргөн. Ал да технар. А технар менен историянын арасы өтө кашык нерсе. Ал оган көңүл бөлүп издөөбүздүн себеби Эсенберлин өздөрүңүз билесиздер технар. Канстатбаев көптөгөн ошо аталыктар менен Алтайдын аргындары тууралуу жазылган Конаевдин кагаздары бар, өтө көп документтер. Сондуктан мына технарлар кейде параметр менен жүргөнөн кийин, измерение менен жүргөнөн кийин, нормативный документтер менен отургандан кийин отклонение көп жасайт. Булар өтө жакын тарыхка текшергенге ыңгайлуу адамдар. Энди осунун ичинде мен сиздерге жаңагы аталыкты жакшы түшүндүңүздөр, билдиңиздер. Экинчиден бизде сурак мынандай болду. Хандын карамагында кандай адамдар бар? Бир. Экинчи батыр. Батыр калай деп түшүнсөң, өкмөттү башкарып отур ма батыр? Жогорда калыкты башкарып отур ма батыр? А эгер сиздердин түшүнүктөрүңүз менен карасак, бул батыр байга келсе байдан 50 000 жылкы багып отурган жылкысын береме? 10 баласы болсо 10 баласынын 3 баласы ээрлетип отурса береме? Онун ортосунда долбур отуруп керек кой, как айта. Жалгыны төлөө керек, акчасын төлөө керек. Эгер бала өлүп калса, жаңагы адам онун семьясын ким басат? Жесир калат, жетим бала калат. Значит, булардын арасында келишим шарт бар. А ондо кимдер муну финансировать этет? Каруу жаракты кайдан алат? Адамды калай угабарить, аны калай теңестирет? Эгер бул адам жаңагы рабствада жүрсө, аны көтөрүү өтө кыйын. Элим жүрүм калкым дегенге. Мен осындай жагдайлар менен сурак коюп отуруп, биз осыган келип токтодук. Аталыкты таптык. Энди оказывается бизде солдаттар болгон экен. Аскер. Аскердин атын төлөңдүк дейт. Аскердин атын. Бул төлөңдүктөр кайдан келди? Бул калай төлөңдүктөр болот? Эгер төлөңгүттөрдү окуйтун болсо, кунун кезинде жүр. Аказия төлөңгүттөр булар биздин түшүнүгүбүз боюнча бүгүнкү күнгө дейин биздин ооканыбызда салат. Төлөңгүттөр разбойниктер, төлөңгүттөр төрөнүн кулу, төлөңгүттөр жаңагы аскер төлөңгүт түшүргөн жерде значит нелери болмайт рулары. Олардын казак ба жок башка эл ме белгисиз төлөңгүт. Сондуктан биздин казактын көп жерлеринде айтылып кетет. Төлөңгүт, төрө, кожа булар казак ууна кирмейт. Булар казактар эмес. Энди осуган токтодук. Калмак деген бар дагы.
Оказывается, Жаназар Калмак жошының баласы. Төлеңгіттерді басқарған. Екіншіден, төре деген сөздің түбі мемлекет деген сөз. Төленіңіз мемлекет. Ал сонда төре руға кірмейтін сол, бұл Шыңғысхан өзінің тұқымын тек қана хандықтарға қойып отырған үкімет. Мемлекет кешіріңіздер жаңа көріп тапқан. А үкімет төрелер. Осыған сіздер ақақаны көріп, кино көріп отырып көрсеңіздер Құбылайда. Құбылай хан абрашай сетеді кімге? Төрелерге. Міне төре қазақ кірмейтін бұлар жаңағы моңғолдың Шыңғысханның туыстары. Туыстары төре болып отырды да өзінің кіндігінен сонан кейін өзінің таза қанынан шыққандар да оларды қандыққа сайлады. Сонда бүкіл дүние жүзінде Шыңғысханның 100 хан болған екен. 54 үлкен ірі хан, 46 кіші хан. Солардың бірде біреуінің бейіті табылған жоқ. Оны жақсы білесіз. Ал жошының бейіті ол табылды. Ол біздің мына Жезқазғаннан 45 километрде жошы. Осы жошының баласы біздің қазақ тарихында кірді Батыр Жаназар осы біздің жаңағы айтып отырған аталықтардың ішінде болған. Енді бізде мынандай бір жағдай бар тағы. Айта кетейін. Осы төлеңгіттердің негізін жаңа құнмен байланыстырады. Сол жақтан да құнмен келе жатқан. Төлеңгіт деген бұл вооруженный силда жүретін әскери адам. Егер біз осыншама адамдар отыратын болсақ, ішімізде біреу 25 жылдай армияда жүріп келсе, значит біз оның атын военный деп қоямыз. Сол сияқты төлеңгіттер жаңағы әскери адам болғаннан кейін олардың төлеңгіт дейді. Бұны не себептен төлеңгіттерді төлеңгіт деп қойған себебі, егер олар руға бөлінсе, міне қазақтың кереметтігі. Біз бір тұтас қазақпыз, бір тұтас ұлтпыз. Сондықтан бізге көп бөлінуге болмайды. Әсіресе мына балаларға кейінгі кезде. А егер төлеңгіттер бөлінетін болса, онда әскердің ішінде топтасу ашылады. А топтасу ашылғаннан кейін бұлардың басы қосылмайды. Сондықтан иманы шығарғанда өлгенде ғана өздерінің қанын, тегін, сүйегін айтады. Иман шығарды. Оған дейін айтуға болмайды. Ал енді осыған тағы бір келетін жағдайымыз мына біздің бүгінгі әңгімеміздің ішіндегі жаңағы аталықтар. Аталықтардың бір төлеңгіттердің байланыстырайын деп отырғаным, аталықтар жүрген жерде төлеңгіттер жүр. Аталық пен төлеңгіттер жүрген жерде қан отырады. Сонда өздеріңіз ойласаңыздар, төрелер өздері никогда голосовать етпеген, халықтың алдына салмаған, дауыс болмаған, дауысқа салмаған, халықтармен шешім қабылдамаған, сол төреден шыққан балаларды өсіріп, дайындап, хандыққа аталықтар. Ол мына Алтай тұқымында барғанын, сонан кейін Мамадайыр Мамашақтың тұқымдары соған осы қызметті атқарған. Ал екінші бір жағынан Сүлеймен туралы кино көріп жүрген шығарсыздар. Сонда Пашада Паша деген бар. Осы Паша біздің төлеңгітке жақын, аталыққа жақын. Өйткені ханда бір мөр, аталықта бір мөр. Егер төменгі жақ ханның айтқан бұйрығын орындамаса, аталықтар соны тәртіпке келтіріп тізесін бүктіріп отырған. Ал жаңағы пешаттың атын үкілі пешат дейді. Егер хан жоқ болса, жаңағы мөрді аталық қолданады. Міне аталықтардың жаңағы айтылмай қалған жеріндегі бір несі осы ғана. Ал енді бізде мынандай бір жағдай бар. Біз жаңа ініміз екеуміз осы аталық пен төлеңгіттерді зерттеп көрейік. Бұл қалай болды, не болды? Онда мына 500 жыл деген біз естімедік. Екіншіден қазақ халқында қандық болғанда неге батырлардың аты шығады да қаны ашылмайды? А қаны болғаннан кейін оның қарамағында министрлері болу керек, финанстары болу керек,
İyi başka da işler var. Bakın sultanatın adamları olur. Mene o 18'de bizde oy geldi. Birinci. Niyaz Batır'da biz kaydan düşündüğümüzü bilip kalay Niyaz'da gibi toktadık. Niye sebepten o sıcağdayda tarihtin işine kirgenimizde Sündür Bey'de. Bizden oturgan yerimiz, tuğgan yerimiz Semey oblısı Şıvartau ауданы. Kazır Vostochnoy Kazakhstan. Ayıbızın janında. Осы жерде ескілікте аталарымыз ел басқарып, сол жерде естуіміз бар тек қана көшіп келген Түркістанның филиалы Шыбартауда. Оны кім басқарды? Оны Мамадайыр Мамашы Барқының туысы Барқы Мамашы Мамадайыр Тоғзақ деген. Тоғзағымыз бүгін мына Ташкентте тұрады. Түркістанда тұрады, Шымкентте тұрады. Бұлар сол кездегі Ниязын басқарып жүргенде Ташкентке қалып қойған адамдар. Ал Барқы жаңарқада Қарағанды облысында, ал Мамадайыр мен Мамашевтің балалары жаңағы Шыбартауда. 1726 жылы Әлімбет шешіммен Нияз өзінің туысы Мамадайырдың баласы Өмірзақты Шыбартауға көшіреді. Шыбартауға көшіретін себебі қасына төлеңгіттерін қосып берген. Шыбартауға көшірген себебі мына жақта Қытай тұр. Қытай ол кезде Балқаштың басында болған. Оны кейде бір телевизордан естисін шығарсыздар. Қытайдың айтуы бойынша Балқаш біздің жеріміз екен деп оқулықтау қалды. Бұл Жібек жолының бір бөлігі теневой экономика, опиум, содан кейін қару-жарақ и жібек Европаға тікелей өткізеді. Шәуешек, шәуешектен жаңағы Тарбағатайға келеді, Тарбағатай Матайға келеді, Матайдан Саяққа барады, Саяқтан Балқашқа келеді, Балқаштың басында Жаздай, Межрайбас сияқты база жасаған, сол жерде жиналып, қар түскенде ноябрь айында көш Саратовқа жүреді. Бетпақдаламен өтіп, қармен бірге мұз қатқанда дәриядан өтіп әрі қарай Еуропаға барады. Міне осы жолды бөгеу үшін бізді жіберген. Екіншіден әр жағында бір жылдан кейін өздеріңіз білесіздер үлкен қалмақ соғысы болды. Міне осында екінші бір жағымызға жіберген екен батыс Қазақстанға Әлімбеттің кімнің Батыс Қазақстанға бара жатқанда қасына 500 түйе 3000 солдат келді. Төлеңгіттер. Сонда 500 түйені қазіргі тілмен аударған кезде бұл бір екі состав болады. Атты әскерлерін айтпағанда төлеңгіттер. Міне, оказывается, төлеңгіттер аталықтармен бірге ханның қай жерге барса сол жерде жүреді. Осы төлеңгіттерді тексеріп көрді. Атырауда төлеңгіттер бар екен. Атырау жақта бар, Саратовта бар. Вот. Сонан кейін мына Ақтауда, Оралда, Ганюшкинде топтасқандар, екінші Северный Қазақстанда Россиямен біріккен жерлерде. Осыны көріп отырып, осының бәрін ұйымдастырған біздің Нияз. Жаңағы айтып отырған әңгімемізде. Біздің деген сөзге кешірім сұраймын. Вот. Ниязды айта беретін болсақ, қазір мен мені айттым ғой, жазып келіп едім. Сондықтан сіздерге түсінікті, аталық жүрген жерде төлеңгіт жүреді, төлеңгітпен аталық жүргенде хан отырады. Мен осыны сіздерге түсіндіріп айтайын.